Сейн, Түркістан облысында қарбыз пісті, және қазір диқандар қауымы әрбір гектарнан 25 тонна өнім жинап, Ресейге экспорттап жатыр. Е, дұрыс-ақ, бірақ осы ерте шыққан жеміс-жидектің сапасы қандай? Адам ағзасына қауіптілігі жоқ па? Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Жетсай аудан бақташылықтың отаны деуге болады. Олай дейтініміз жергілікті жұрттың жартысы қауын қарбыз егеді. Солардың бірі Бекжігіт Мүйтенбаев. Биыл ол қарбыздың ерекше түрін өсіріп шығарды. Сорты Долби деген сорт бұл. 65 күндік, сонда өз ерте пісетін сорт. 16 мартта еккенбіз. Екі қабатты еккенбіз, дуга ағып. Ауа райы сәл биыл қолайсыздау болды, сонда да енді 25 майға пісіп шықты енді. Жетсай ауданындағы жалпы егістік алқабы 78 мың гектар. Оның 14 мыңы қарбыз бен қауынға тиесілі. Олар жаздың басында жеміс береді. Қазір құлпынай алмұрт алмалар пісіп қалды. Заттарды Шымкенттен, Алматыдан арнайы заказбен алдырамыз. Және бізге келген заттар күнделікті токсикологиялық лаборатория бар осы павильонның. Күнделікті тексеріп, нитраттары қалай артық па, кем ба, мына зат сатуға келеді, мына зат сатуға келмейді деп күнделікті тексеруден өткізіп отырады. Қазір коронавирус карантиннің кезі ғой, тем более қазір бұрынғыдан да қадағалау күшейтілген. Нитрат тест барлық саудагерге ортақ міндет. Жеміс-жидектер арнайы зертханада күн сайын тексеріледі. Бізге дейін автобус жерден алған уақытта ол жақтан тексеріледі, бірақ қосымша ретінде біз тағы да өзіміз тексеруден өткіземіз. Әрқайсы нитраты, мысалы алманың нитраты 60 миллиграмм болатын болса, ол 60-тан асып кеткен жағдайда халыққа, сатып алушыға ескерту айтылады. Егер тағы да сол затты келесі күн алдыратын жағдайда, онда ол сатылымнан алынады. Тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы және қауіпсіздігін бақылау департаментінің мамандары базарда мұқият болуға кеңес береді. Жыл басынан бері Түркістан облысында қырғы шулану дерегі тіркелген. Оның бір бөлігі жеміс-жидек көкөністен ұшынған. Осы көкөніс жеміс-жидектерді арнайы сауда орындарынан алған ұсынамыз. Мынау көшелердегі жабайы сауда орындарынан алып қажет жоқ деп санаймыз. Енді оны алған уақытта да әрине оның әрқайсының сол сатып тұрған адамдардың, сатушылардың санитариялық жағдайына қарау керек, тазалығына қарау керек. Тұтынушылар талаптардың сақталуына мән бермейді. Сондықтан мамандар жеміс-жидек көкөністің зертханадан өткен анықтамасын сұрауға кеңес береді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбішев, хабар, Түркістан облысы.